Барлығына сәлем. Лафанкета бағдарламасында бүгін мен, есімім Жомартова Ақжарқын. Ақжарқын, қош келдің. Қош келдік. Қош көрдік. Бағдарламаны бастамас бұрын ережелермен таныстырып өтейін. Жақсы. Бірінші ереже тек шындықты жазу. Екінші анкетаның парақтарын жыртпау. Үшінші дәптерді кірлетпеу. Төртінші басқа біреткін оқымау. Жақсы, жақсы. Ендеше бастайық. Алдыңғы қонақ саған сұрақ қойып кеткен болатын, сол сұраққа оқып жауап берсең. Алдыңғы қонақтың ең соңында сұрақ деп тұрады, соған оқып жауап берсең. Бұл қадымғы мектеп кезінде еске алу болып отыр ғой. Сұрақ өмірдегі ең ессіз қылығың. Ессіз қылық. Оны жазбасаң да болады. Айтуға болады. Бұған тек ауызша жауап береміз. Кәдімгі білесіздер ғой, адам, біз ауылда былай болушы едік қой. Адам кірлеген киімдерін бір жерге жинаушы едік қой. Мен кір деген сөзді кішкентай кезімде былай түсіндім да, кір деген, яғни ол сол жерде барлығы тұру керек. Кірді былай шылап қоямын тазикке, кір кетсін деп. Мамам жұмысқа кетіп қалған ғой. Сол шыланған кір біраз уақыт тұрады, ұмытып кеткем. Сонымен әлі кір жуылмай қалады, сонымен ойбуым, мына кірді үлгере алмайтын болды, мамам көріп қоятын болды. Онда қайтадан кірдің ішіне лақтыра сен деп сығып-сығып, ана жиналып тұрған кірдің арасына лақтыра сығып. Содан үйдің іші көгеріп көксас, мамам үйге кеп, өй қызым үйдің іші көксас дейді, не болды дейді да, сөйтсек, мамам кірді кірге лақтырып қойдым деп көрсетсем, әлгі кір көгеріп күлдеп кеткен ғой. Сонда кір деген сөзді ата-анам дұрыс түсінбегендіктен ба, сондай мағынада ессіз қылық жасап қойған кезім болған. Иә, кішкентай кезде неше түрлі жасайды, иә? Осы есте қапты осы кез. Жақсы. Және де блокноттың ішінде сізге тілек қалдырған болатын, сол тілекті оқып кетсеңіз. Соңында ма? Иә, ең соңғы жазылған тілек. Барлық армандарың орындалсын, ақшаң көп болсын. Мына тілек маған нағыз керек тілек қой, әумин. Ақша көп бол, армандарым орындалған керек болып тұрады. Рахмет сізге, кім екен есім жазбапты. Аха. Енді сұрақтардан кеттік. Иә, кеттік. Бірінші сұрақ, аты жөнің. Жомартова Ақжарқын. Отчество керегім шығар? Жаза салсаң да болады. Тұрдақын қызы. Жазу тексермейді шығарсыздар, иә? Иә. Мен өзім бастауыш сынып мұғалімім, бірақ жазуым қазір кішкене психически болып кеткенде нервымызға байланысты. Екінші, туған күнің мен жылың. 30.09.1989. Қыркүйек айында туған. Үшінші сұрақ, жұлдыз намаң. Таразы. Таразы. Дұрыс қой. Таразы. Төртінші сұрақ, хоббиің. Хобби спортпен шұғылдану, ән айту. Спорт ән деп қояйын. Аха. Бесінші сұрақ, сүйікті тағамың қандай? Сүйікті тағам лағман. Алтыншы сұрақ, қандай түс ұнайды? Ашық түстер. Жоқ әлде бір түсті айту керек. Жоқ, ашық түстер. Ашық түстер деп қояйын. Жетінші сұрақ, жақсы көретін фильмің. Титаник. Бәрі дәйті. Бәрі көрген сұрасы. Иә. Көре береміз ғой, жылап. Сегізінші сұрақ, сүйікті әншің кім? Қай, шетелдік? Бар, барлығы бола береді. Әлемдік, қазақстандық, өзіңіз сүйіп тыңдайтын. Тина Тернер. Солай атылады ғой, Тина. Тина Тернер. Дауыс жуан адамдарын өйді маған. Тоғызыншы сұрақ, жақсы көретін кітабың сүйіп оқыған. Менің атым Қожа. Сол есте қалыпты. Менің атым Қожа. Ну, орысша кітап деймін, қазақшаны жазбатым, орысша да көп негізі. Луиза Хейдің кітаптарын жақсы көремін. Аха, Луиза Хей деп жазып қойсаң болады. Оныншы сұрақ, достарың көп пе? Өте көп. Он бірінші сұрақ, жігітің бар ма? Бар. Бар дей қой? Иә, бар, жаз қойын өзі. 12-ші сұрақ, аты кім, есімі? Омар. 13-ші сұрақ, алғашқы махаббатың кім?
Еске түспей тұр деп па? Білмеймін ондай. Алғашқы махаббатым есімде жоқ. Мен бір мектеп кезіндегі ғой, жақсы көрдім деп айта алмаймын бір. Жоқ деп қоя сал. Жоқ. Есте қалса айтасың ғой бірден оны. 14-ші сұрақ, алғаш рет қашан сүйістің? 19 ғой деймін. Не деген сұрақтар сіздерде? Кішкене сыпайы сұрақ қойсаңыздаршы. 15-ші сұрақ, махаббат үшін қандай қадамға бардың, немесе барар едің? Махаббат үшін ба? Махаббат үшін бәріне дайын, шын сүйсем. Бірақ бұрынғы жасаған қадам мен басқа қалаға барған сол қадам болып саналады. Негізі жақсы көрген адам любой кез келген кедерге дайын болады деп ойлаймын. Барлығына дайынмын деп жазып қойсаң болады. Мхм. 16-шы сұрақ, қиялыңдағы жігіттің бейнесі қандай? Бейнесін сипаттап беру керек па? Әлде? Мінезі, сырт келбеті барлығын. Сымбатты, тәрбиелі, харизматичный, әзілкеш па? Әзіл қой деп айтады ғой. Сабырлы. Сол. Солар жазып қойса? Жазып қой керек па? Ой, сөйлеп отырып жаз дегеніңіз сол екен ғой, депті. Харизма, әзіл қой болады ғой негізі? Әзіл қой. Сымбатты. Все жақсы. 17-ші сұрақ, ең жақын досың кім, есімі? Шынды айтайын, қыздардың арасында бір достыққа қатты сене бермеймін. Дәл қазір қолдап жүрген жан бар, Назгүл есімін жазып қояйын. Сыйластық сол. Қыздардан көңілім қалған көп. 18-ші сұрақ, сүйікті цитатаң. Немесе жиі қолданатын сөздерің. Жиі қолданатын сөз. Ештеңкеге қарамастан, тек алға баса бер. Сонда жазу керек, е? Иә. Барлығын жазу керек. Мына жерде бір экзамен тапсырып отырған сияқты бір ощущение болып отыр. Тек алға. 19-ші сұрақ, сүйікті көмерің кім? Ой, ондай мектеп кезінде көмер болып, қазір өз-өзімізге көмер болып жүрміз. Жоқ деп жазса да болады. Жоқ, өйткені өтірік жазбай қояйын енді. 20-ші сұрақ, өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма, атап өтсең? Ұнайтын қасиетім бар. Шыншылмын. Екеуін былай тире болып қою керек па? Өтір ме? Ұнамайтын қасиетім асығым. Асығыстық. 20-ші дейді ғой, сол кіретін шығар. 21 ол сұрақ емес, алдыңда тұрған наклейкадан біреусін таңдап алып жазып тұру керек. Әрине, күліп тұрғанын таңдаймыз ғой. Так, отлично деген таңдайын мен әрі ортасында. Бәрі алынады ғой негізе? Иә. Ой, бұл мен көр қиыншылықпен алып. Ой, бай, бетін жүртіп қойдым. Ештеңе, тіпті басқасын алайын. Басқасын алайын, е? Сүмілі. Түф. Қайда жабыстырайын? Кез келген жерге, қалаған жеріңіз. Дәптерге, е? Иә. Болды мына жерге. Көтерің көңіл күймен бастадық дегендей басына жабыстырып қойын. 22 естелікке сурет сал. Так, естелікке сурет. Сурет дегенде осы дәптерге сала берем ба? Иә, кез келген қазір фантазияңа келіп тұрған бір сурет. Негізі мен табиғатты салғанды жақсы көремін. Салсам бола ма? Болады. Осының астына, е, прям. Иә, иә. Өзім ауылда туып өстім да, таудың жанында. Сол ұйқыдан ояна сағанда көз визуализация қалып қалған. Ауылда соны салып жүрейін. Болды. Камераға көрсетіп жіберсең. Мынау біздің жоталар, осылай үйден ағып тұрады. Және де үйіміз мына жақта. Бірақ үйіміз қазақ үйіміз, кәдімгі үй. Ойлап қалмаңыздар, қазір прям таза ауылдан, таудан келді деп. Жақсы. 23 ол келесі қонаққа бір сұрақ. Өмірде өкінген ісің. Өмірде жасаған өкінген ісің.
Бұны айтам екен біреу. Негізі айтады енді? Айтама. Ай, қайдан біреу біліп қояды деп айтпайтын шығар кейін. Қарғап жүрмесін деп. Және де блокнотқа бір тілек. Мына жерге ма? Вот, тілекті өлтіреміз біз. Қысқа жазайық негізі. Кейін менен кейінгілер оқиды ғой бұны. Иә. Негізі қалағанша жаза беріңіз, жаңа өзің оқыған тілектен. Үлкен мен педагогпын, педагогтар білесіздер, қуып кетеді кішкене деп. Қықпесен көп сөйлейді қасы. Иә, асабалық қасиетіміз бар деп, енді бір қысқа өлең шумақ ретінде тастап кетсе болады шығар, керемет. Менен де тез жауап беретін адамдар болма? Жоқ әлде, мен тез жауап беріп отырған сияқты бәріне өте. Солай ма? Иә, тез жауап беріңіз. Ондай қысқа да нұсқа. Кейбір адамдар болады, қызықты бір сәттерін айтып отырады, есіне түсіп кетеді. Достармен, жаңағы алғашқы махаббаты, мектеп кездеріндегі. Ішіндегісін бір шығарып алады дейсіз ғой. Бұл жерде енді мен бұл өлең шумақтарын кезінде бір мектеп кезінде Абай атамыздың, Мұқағали атамыздың өлең шумақтарын жаттап бір жарыстарға қатысқан болатын, бірақ өкінішке орай көбін ұмытып қалғам. Осы өлең шумақтары жалпы өмірде маған бір пайдасын тигізді деп айтсам болады, ойландыратын өлең шумақтар, және де екінің бірі білет деп ойлаймын. Бұны енді қарамай-ақ айта берейін. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап деп, ақылдарыңыздың арқасында еңбектеріңіздің жемісін жей беріңіздер деп айтқым келеді. Өте керемет айтылған сөздер шынымен де. Рахмет. Осымен де біздің бағдарлама аяғына келіп жетті. Келіп, барынша сұрақтарға шынайы жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Рахмет сіздерге де. Табыс тілеймін, творчестволық табыс. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Сіздерді көре білейік келеді ата. Аумин. Сау болыңыздар, достар. Көріскенше бүгінгі эфир сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, астына жаза кетіңіздер. Кейін YouTube каналынан өзім парақшамнан кіріп жауап бере саламын. Давайте, всем пока.